Маңғыстау облысы бойынша экономикалық тергеу департаменті Қазақстан Республикасы үкіметінің 2018 жылғы 29 желтоқсандағы нөмірі 920 қаулысымен экономикалық тергеу қызметі Қазақстан Республикасы Қаржы министрлігі Қаржы мониторингі комитетінің құрамына енген экономикалық тергеу департаменті болып қайта құрылды. Маңғыстау облысы бойынша экономикалық тергеу департаментінің негізгі міндеттеріне жалған кәсіпкерлікпен күрес, салық төлеуден жалтару, заңсыз ойын бизнесін жою, мұнай мен мұнай өнімдерінің спирт пен алкоголь өнімдерінің заңсыз айналымына қарсы іс-қимыл, экономикалық контрабандаға, есірткінің заңсыз айналымына қарсы күресу, мемлекеттік сатып алу саласындағы құқық бұзушылықтар, бюджет қаражатын ұрлау, заңсыз ұйымдарды қаржыландыруға қарсы әрекет ету. Экономикалық тергеу департаменті мемлекетке келтірілген залал мен көлеңкелі айналымнан бизнесті шығару бойынша барлық заңды шараларды қабылдайтын мемлекеттің экономикалық мүдделерінің қамқоршысы болып табылады. Құрметті Маңғыстау облысының тұрғындары, егер сіздер бизнестің адалсыз қатысушыларының мемлекетке қандай да бір залал келтіретін экономикалық құқық бұзушылыққа куә болсаңыз, сізден департаменттің сенім телефонына хабарласуыңыз сұралады. 7792 Ақтау қаласының коды 403659. Біз еліміздің және өңіріміздің экономикасын дамытуға барлық жауапкершілікпен қараймыз.